Yedin koy. Ha, kapkızıldandı ha. Sen de yedin koy. Ha, olsa acelerini yekken alması. Böyle hazır 25 yıl oldu münağa. Bunu yekine gelip bergen. Sen derdin atalarım. Мына алма ағашы Нажиден ақсақалдың жары марқұм Сайрапаның өзі отырғызған екен. Енді міне әжелерінің көзінде болған жеміс ағашы немерлеріне күтіп бапты керектігін айтып ескертіп отырады. Жақсы 92-ге келген Нажиден Қарабек зұлмат жылдарында тылда еңбек етіп, жас болса да сол жеңісті жақындатуға атсалысты. Сол жылдардағы қиыншылығы басым, жанкештілікті талап еткен қатал уақыттың көңілге, жүрекке салған сызаттары аз емес. Соғыс басталғанда ол небәрі 15 жасар бозбала болатын. Бірақ сол жылдары ол ерте есейді. Майдан даласынан әр күні хабар күткендерін, күні-түні қара жұмыс деп, ұйқы көрмеген күйін ұмыта алмайды. Ол мүмкін емес дейді. Өте қиын болды. Құлап заводта істедік. Айына береді. 5 килограмм жұмық береді. Жұмық алады. Жарты килограмм пістемай береді. Бір айға. Жарты килограмм пістемай. Айлықтың есебінен. 2 килограмм ұн береді. 3 метр мата береді. Осы беретіні. Басқасын бәр базардан неден сатып аласың десесе қымбат. Өте қиын болды. Амал жоқ, істеу болды. Сонан кейін не істеу керек? Ажидин ақсақал еңбекті сүйген азамат. Соғыс аяқталған соң білім алып, 1953 жылға дейін заң орындарында қызмет етті. 1964 жылы қазіргі Ордабасы ауданы Темірлан елді мекені совхоз директорының орынбасары болып тағайындалған. Қамалбұзар 40 жастан асқан азамат сол салада 30 жыл адал еңбек етті. Онысымен мақтанады. Сол 64 жыл осы ауданға келгеннен бері осы аудандағы орталық совхозда директордың орынбасары болып істедім. Содан пенсияға 94 жыл шықтым. Жасымнан өтіп кетті. Жібермей сана. 94 жылы пенсияға шықтым. Содан бері міне үйдемін, тіршілік істеймін. Өзім хозяйствам бар, бауым бар, жүзімдерім бар, көшеттерім бар, нелерім бар, әйтеуір үйде тіршілік істеп жүрем. Отбасы әр адамның ең қымбат қазынасы. Үй деген жай ғана төрт қабырғадан және шатырдан емес, ол сол баспанаға шуақ берер. Жан жарыңмен оның сәнін келтірер ұл қыздардың әдемі бір-біріне демеуі. Мейірім төкен қарым-қатынасынан сол шаттықты толы сәттерден тұрады. Сол құндылықтарды сақтауды жары Сайрапа екеуі сақтауға тырысқан айтып берді. Олар жарты ғасыр тату тәтті өмір сүрді. 6 қыз 5 бала тәрбиеледі. Ұлды ұяға, қызды қияға қондырып, барлығына жоғары білім, саналы тәрбие бергенімен мақтанады. Қазірдің өзінде балалары қандай істі бастауға ниетті болса да, бірден әкелерінің батасын алуға асығады. Крас клуб бәрінде жұмыс көп қой. Ана жерді ме? 2 гектар жердің басына салу керек, тасын төгіп дайындау керек қазір. Тасын түсіреміз ғой, тасын түсіріп, көтеріп нету керек. Сонан кейін оның басына пастайын отыратын адам алу керек. 2 гектар жер ол бір семіз 10 семьяны бағуға жетеді. Соған басына постоянно жаңағы адам алып, сол жерде басында малын ұстасын, несін ұстасын, жағдай туғызады ғой, өзіне лайықты. Бірнесе болса, бір жерде той болса, бірнесе қандай мероприятие болса, алдымен келіп, алдынан өтеміз. Папа, мына осындай той істейік деп едік, ана сүндет той істейік дейдік, ананы істейік деп едік деп алдынан өтеміз. Сосын ол айтады, осылай істеп, осындай. Сол айтқанын істеп өткізіп аламыз, жақсы өтеді. Балалар ішінде ең асыл, ең қымбатты жандар ата-анасы. Ата-ананың өздеріне қамқор болған күнделікті істері балалардың естерінде мәңгі сақталады. Оны ұмыту еске алма мүмкін емес. Бүгінде Жедин ақсақал тұрып жатқан осы қара шаңырақтың іргесі 1964 жылы қаланған. Бұл әулет сол уақыттан бері осында өсіп өркендеуде. Дәл осы үйдің ауласында 4 ұлдың үйлену тойлары өтіпті. Ол қыздарының жаңа биік, кең үй көтерейік деген ұсыныстарына ақсақал үзілді кесілді қарсы. Өйткені осы шаңырақта Сайрапаның келіндері жаңа отау шырағын жақты. Ол ешқашан сөнбеуі керек деп есептейді. Мен осы жанұяға 76 жылы келін болып түстім. Содан бері мына 41 жыл болды. Мен келін болып түскен кезде енем тіреді. Ол кезде сол енем көп үлгі алдым енемнен. Ол кезде атамыз рабочком болып істейтін. Мен келін болып түскен кезде рабочком болып істейтін. Содан бері, келін болғаннан бері, сөз жүз әкесі
на акемиз на руководящих должностях. Вот бүкіл семьяны анамыз жұмыс істемеген. Бүкіл осы мына 10 баланы өсіріп, тәрбиелеп жүрген әкенің арқасында, әкеміздің арқамызда. Әкеміз осыларды бағып, оқытып, жоғарғы білім беріп, мына балалардың бәріне жаңағы жанұяның тірегі сол кісі болған. Шынында да отбасының берік болуының негізгі қағидасы екі адамның түсіністігі мен сыйластығына негізделген. Бастысы нәрсе. Ашу немесе өсек аянды емес, сабырлық пен ақылды басшылық қалса, кез келген қиындықта ой таразысына салып шешім қабылдаса, бақытты отбасын құра алады. Оған талаптану керек. Екі адамның да ең мықты қорғаушысы сабыр сақтай білу. Ары мен ұятын жауапкершілігін бәрінен де қымбат санаса, отбасы бақытының кілті сол. Отбасы шағын мемлекет. Әр отағасы мен отанасы сол мемлекеттің қызғаштай қорғап, оның әр күнін махаббат пен құрмет, қуаныш пен мейірімділікке толтырса, ол қамалда ешбір күш бұза алмайды. Әжеден ата осы күнге дейін осындай өнегелі сөздерін ұрпағына айтумен келеді. Арманы сол қалыптасқан дәстүрлер сақталса, перзенттерінде отбасы берік болатынына сенеді. Өйткені барлығы сондай ортада өсті.